Здравствуйте, меня зовут Абзал. Я работаю с книгами и с нашими читателями. Құрметті әріптестер, өзіміздің төл мерекесі алдында сіздерді осы біздің кітапханашылар күнімен құттықтаймын. Мен енді осы кітапханада, осы Оралхан Бөкейдің шаңырағында істегеннен кейін осы біздің есігіміз ай қара ашылып тұрғанда күнделікті армандаймын, күнделікті біздің кітапханаға өте көп оқырмандарымыз келсе екен деп. Мен енді осы орталықтандырылған кітапханалар жүйесінде өзімнің қызметім туралы айтатын болсам, жалпы бүкіл кітапхана бөлімшелерінің жұмысын қадағалап, сол оқырмандарға мейлінше қызметімізді жақсы көрсетуге атсалысу, және де жобаларды іске асыру барысында әрине бұл жерде де біздің қатысымыз бар. Уважаемые коллеги, от всей души поздравляю вас с нашим профессиональным праздником и хочу сказать, что я с большим энтузиазмом под руководством нашего лидера, директора Хабиба Мурзаканы занимаюсь проектами и благодарю всех за понимание и сотрудничество. Менің есімім Камила, мен Оралхан Бөкей кітапханасында хатшы қызметін атқарамын. Менің қызметіме келген хаттарды тіркеумен айналысамын. Сіздерді келіп жеткен төл мерекелеріңіз кітапханашылар күнімен құттықтаймын. Здравствуйте, меня зовут Райгуль Кумарбековна, я работаю главным бухгалтером библиотеки имени Оралхана Бөкея. Основная работа моя – это составление бюджета библиотеки и начисляю вам зарплату. Все. Здравствуйте, меня зовут Гульден, я бухгалтер-экономист, занимаюсь государственными закупками, все для нашей библиотеки. Баршаңызға қайырлы күн, менің есімім Дилназ, мен кітапханадағы мәдени жұмыстармен айналысамын. Кітапханамызға келген қонақтарға экскурсия жүргізіп, кітапханамыздың барлық керемет қазыналарымен таныстырамын. Здравствуйте, меня зовут Климов Роман, я работник отдела автоматизации. Я занимаюсь разработкой VR-проектов и обучаю этому. Всем привет, меня зовут Данил, я сотрудник отдела автоматизации библиотеки имени Оралхана Бөкея. Я занимаюсь 3D-моделированием, 3D-печатью и 3D-визуализацией одежды. Также по всем этим трем направлениям я веду бесплатные курсы. Жду вас. Здравствуйте, меня зовут Бекжан, я сотрудник библиотеки Оралхана Бөкея. Я занимаюсь разработкой и поддержкой сайтов. Менің атым Сұлтанбек Серік Сұлтанбекұлы. Мен Оралхан Бөкейханов кітапханасында программист лауазымында жұмыс істеймін. Біздің бөліміміз автоматизация бөлімі деп аталады. Онда мен балалармен жұмыс жасауда, үлкендермен балалармен жұмыс жасауда, ПК аниматор және робототехника курстарын өткіземін. Мен Айсы Баян Бақытұлы, осы аталмыш мекеменің шаруашылық бөлімінің бастығы қызметін атқарамын. Менің қызметімнің басты мақсаты осы мекемедегі қатысы бар филиалдардың шаруашылық жөніндегі мәселелерінің барлығын қамтамасыз етумен айналысамын. Берекелеріңіз құтты болсын. Здравствуйте, меня зовут Светлана. Я работаю в рекламе, занимаюсь дизайном, оформлением, изучаю нейросети и успешно применяю их в рекламе. Дорогие друзья, от всей души поздравляю вас с профессиональным праздником и юбилеем нашей библиотеки. Я провожу курсы французского, а еще я очень люблю писать статьи о деятельности библиотеки. Мен Бақытжан Құмарбекұлы Торғаев. Кітапханамызда «Кел сөйлесейік» қалалық әкімшілікпен бірлескен жобасы бойынша жұмыс істейміз. Сонымен қатар ұлтымыздың сан ғасырлық дәстүрін осы жерде жастарға, жасөспірімдерге, балаларға үйретеміз. Сонымен қатар біздің VR кигіз үйінде осы ұлттық дәстүрмен бірге заманауи технологияларды үйретеміз. Всем здравствуйте, меня зовут Кумарханова Наргиза, я работаю в этой библиотеке относительно недавно. В мои обязанности входит проведение экскурсий мероприятий, а также я являюсь преподавателем английского языка. Всем привет, меня зовут Сулейменова Арайлым. Совсем недавно я работаю в этой библиотеке. Я здесь преподаю английский язык, также я перевожу письма и книги.
Меня зовут Анара, я работаю в детском секторе и веду несколько рубрик. И некоторые из них – это «Детям о животных», «Родительская полка» и «Истории вещей». Здравствуйте, меня зовут Максим, я работаю в библиотеке Ирохана Макея. Я занимаюсь сборкой картонных скульптур и 3D-печатью больших скульптур на 3D-принтере. Здравствуйте, меня зовут Касандаев Тимур. Я работаю в отделе автоматизации библиотеки имени Орлхана Бокея, а также веду курсы робототехники. Пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Руслан. Я работаю в библиотеке имени Орлхана Бокея. Я провожу мероприятия, выставки, экскурсии, а также являюсь ведущим Манга Клаба. Меня зовут Гульде. Пойдет, нет? Ой, не хочу. А чат GPT, скич кит.